Шымкенттің түбіне құлап 27 адамның қазасына келген қайғылы ұшақ апатына сот диспетчерді кінәлдеп тауып, Қанат Ақылбековке 6 жылға жаза кесті. Ол енді жазасын қоныстандыру колониясында өтейтін болды. Бұған дейін апатқа 3 себеп қарастырылып келгенін айта кетейік. Бірінші ауа райы, екінші адам факторы және ұшақтың техникалық жағдайы. Ал кейбір сарапшылар қайғылы жағдайға ұшақты тек қағаз жүзінде ғана жөндеп келген шенеуніктер кінәлі, бірқатар шенділердің атын да атаған. Ал қамауға алынған Қанат Ақылбековтің өзі сот залынан шығар уақытта сот шешімімен келіспеймін, шын айыптылар жазаланбады деп соңғы сөзін айтып кетті. Ұшақ апатына кінәлі деп айыпталған Қанат Ақылбеков сот залына қобалжулы кірді. Бұған дейін ешқайда шықпау туралы қолхат пен бостандықта жүрген жауап беруші түсініктеме алу кездерінде ғана келіп кетіп жүрген болатын. Сағат 11-ге деп белгіленген сот процесі бас аяғы 15 минуттың ішінде аяқталды. Ақылбеков Қанат Жұмабековичу по части 3 статьи 295 Уголовного кодекса Республикасының назначен наказание в виде лишения свободы сроком на 6 лет, лишения права занимать должность диспетчера воздушно-транспортной авиации сроком до 3 лет. Бұл күні сот залында судьядан басқа тірі жанға сөз берілген жоқ. Үкім үзінісі оқып бітісімен полицейлер сотталушы азаматтың қолына кісен салды. Ал сотталған Қанаттың жақын туыстары сот шешіміне наразылықтарын бірден жеткізді. Ешқандай әділдік жоқ. Соттың өзі де сондай сатылған. Адвокаттар бәрін дәлелдеп жалғанмен соған қарамаған. Театрға барасың. 6 жылды арқалаған диспетчердің ата-анасы халықаралық авиациялық комитет шешімі бар. Онда бұл жерде диспетчердің апатты жағдайға кінәсі жоқ деген тұжырымы назарға алынбады дегенді айтады. Бұл пікірді сотталушы азаматтың қызмет атқарған мекеме өкілдері де қолдап отыр. В суде не прозвучало доказательств того, что действия диспетчера, именно действия диспетчера привели к катастрофе. Сот отырысына еркін кіріп, зал ішінен кісендеуіл шыққан Қанат Ақылбектің әйелі осында бір жасар баласын ала келіпті. 6 жыл арқалаған күйеуінің халіне алаңдаған ана, жәбірленуші тараптың сөздерін естігеннен кейін бе қатты ашулы тіл қатты. Мына баланы әкесі көрмесін дейді. Бұл бала кішкентай әлі, кеше туылған бала, не кінәсі бар оған? Әкесі солардың жоқ, күйеулерін пышақтап өлтіріп кетті ме? Міне 2012 жылдың 25 желтоқсанында Астанадан ұшып шыққан шекара қызметінің Ан-72 ұшағы Шымкент маңында апатқа ұшыраған сәт. Әуе көлігінің ішінде болған еліміздің 20 шекара қызметінің басшылық құрамымен 7 экипаж мүшесі оқыс оқиға болған жерде опат болған еді. Алдын ала көрсетілген болжамдарда ауа райының қолайсыздығы, ұшқыштың қателігі мен ұшақтың техникалық ақаулары айтылған болатын. Ерлан Қуандық, Вержан Сейдазин, Информбюро, Шымкент.